Ассаламу алейкум, тікелей эфирде жаңалықтар. Студияда Әнуарбек Жәлел және сурдо аудармашы Самалжан Темір. Еліміз COVID-19 індетіне қарсы вакцина шығарған 10 мемлекеттің және өз әзірлемелерін тіркеген 5 елдің қатарына кірді. Ал 26 сәуірден бастап ашық қосымшасын барлық облыстар кең көлемде қолдана бастайды. Бұл қызыл және сары аймақ кезінде экономиканың әртүрлі секторының қауіпсіз жұмыс істеуіне мүмкіндік бермек. Мұны президент қабылдауында болған премьер-министр айтты. Мемлекет басшысының қабылдауында Асқар Маминмен бірге денсаулық сақтау министрі Алексей Цой да болды. Ұсынылған ақпаратқа сәйкес, жұқпалы аурулар ауруханасындағы орындар 42%-ке, жансақтау бөлімдері 28%-ке толық. Дәр-дәрмектің жеке қорғаныс құралдарының қажетті қоры жасақталған. ПТР зертханалары күніне 123 мың адамға дейін қызмет көрсете алады. 25 мың төсек орын қоры бар. Барлық өңірде заманауи құралдармен жабдықталған жаңа ауруханалар жұмыс істеп жатыр. Кездесу соңында президент үкіметке отандық вакцина өндірісін арттыруды және оның халыққа қол жетімді болуын тапсырды. Антиденелердің қажетті деңгейі қалыптасу үшін тек бір вакцинаның толық компонентін салдыру керек. Себебі CASVAC пен Sputnik V технологиясы бойынша мүлдем өзгеше екпелер. Сондықтан бір вакцинаның толық курсын аяқтамай басқа препаратты салдырсақ, одан ешқандай пайда болмайды. Жалпы кешеден бері елде отандық екпе әзірленгені айтылып жатыр. Қазақстандық вакцина медициналық ұйымдарға жеткізіледі. Қазір денсаулық сақтау қызметкерлері нұсқаулықпен танысуда, яғни екпені егу тәртібі түсіндіріліп жатыр. Атап өтейік, жаз айларында CASVAC-тың өндірісі ұлғайтылмақ. Шілде маусым айларынан бастап, бұл жаңағы өндіріс 500 мың дозаға дейін жеткілікті деген. Бүгінгі жаңбағана осы тағыда кетейін, производство вакцинаға ең үлкен жоғары халықаралық дәрежеге сәйкес талаптар қойылады. Өндіріс мүмкіншілігіне сәйкес бүгінгі күнде 50 мың дозадан шығарылады. Кейін бұл жаңағы заводтың мүмкіншілігі көбейген сайын вакцинаның өндірісі де көбейеді. Коронавирусқа қарсы вакцина ысырап болып жатыр. Екпеге қатысты егжей-тегжейлі ақпарат берген мамандар осылай деді. Сөздеріне сенсек, Sputnik V вакцинасының бір құтысында 5 адамға жететінде екпенің мөлшері бар. Бірақ оны 2 сағатта салып үлгермесе, жарамсыз болып қалады. Сондықтан мамандар вакцинаны қоқысқа тастауға мәжбүрміз дейді. Өйткені 2 сағатта 5 адамға салу кейбір кезде мүмкін болмай жатады. Ал қақпағы ашылған құтыны қайтадан тоңазытқышқа салып сақтауға мүлдем болмайды. Десе де мамандар осы уақытқа дейін екпенің қанша дозасы қоқысқа тасталғанын нақты айта алмады. Кей жағдайда келем деген адам мүмкін уақытына үлгермей қалу мүмкін, 2 сағат уақытына уақыты кірмей қалатын болса, 2 сағат 5 минутта біз бұл вакцинаны ешқандай да қолдануға мүмкіншілігіміз жоқ. Ондай болған жағдайда әрбір флаконнан бір доза, 2 доза шығын әрине болу мүмкін. Ондай жағдайлар әрине болып та жатыр. Елордада бір апта ішінде коронавирус жұқтыру дерегі 10%-ке көбейді. Бұл туралы қаланың бас мемлекеттік санитарлық дәрігері хабарлады. Қазір ел астанасында тәулігіне 600-ге жуық адамнан коронавирус инфекциясы табылып жатыр. Жыл басынан бері жұқпалы індетпен 22 мың адам ауырған. Бұл тұтас 2020 жылғы көрсеткіштен көп. Жалпы пандемия басталғалы 40 мыңнан астам адамның сынамасы оң нәтиже көрсеткен. Мамандардың айтуынша, сәуір айында 2 мың баланың вирус жұқтырғаны анықталды. Әзірге Нұр-Сұлтан қаласындағы эпидемиологиялық ахуал тұрақсыз болып отыр. Батыс Қазақстан облысы бір айдан астам уақыт бойы қызыл аймақта. Тек бір тәулікте тағы 181 адамнан қатерлі індет анықталды. Соңғы аптада коронавирус дертіне шалдығу деңгейі 34%-ке артып отыр. Өңірде 24 мыңдай тұрғын екпенің бірінші компонентін салдырған. Таяуда тағы 20 мыңнан аса вакцина жеткізілмек. Сәуір айының басынан бері 3 мың адам коронавирус инфекциясын жұқтырыпты. Соған байланысты аймақта карантиндік шаралар сақталады. Мониторингтік топтар сауда нысандары мен қоғамдық тамақтану орындарына 500-ден аса рейд жүргізді. Санитарлық талаптарды бұзған жеке тұлғаларға қатысты жалпы көлемі 6 миллион теңге болатын 105 хаттама толтырылды.
Жағдайды тұрақтандыру үшін бірқатар шектеу шараларын қабылдадық. Демалыс күндері базарлар, сауда үйлері мен орталықтар және қоғамдық тамақтану орындары жұмысын тоқтатады. Қызыл аймақта тұрған Қызылорда облысында да карантиндік талаптар күшейтілді. Енді жабық базарлар, спа салондары, спорттық сауықтыру нысандары демалыс күндері жұмыс істемейді. Қоғамдық тамақтану орындары таңғы 9-дан кешкі 8-ге дейін ғана жұмыс істейді. Мемлекеттік қызметкерлердің 80% қашықтан жұмыс істеу тәртібіне көшті. Жалпы білім беретін мектептерге тек 1-ші мен 5-ші сынып аралығындағы оқушылар ғана барып жүр. Ақтөбеде шектеу шараларын бұзғандар анықталды. Әлеуметтік желілерде таралған бейне жазбадан облыстағы кәсіпкер әйелдер ауызашарда бас қосқанын көруге болады. Олардың арасында Ақтөбе қалалық мәслихатының хатшысы Анар Даржанова мен Атамекен кәсіпкерлер палатасының облыстық филиалы директоры Сұлупан Шынтасова да бар. Қызыл аймақтағы өңірде соңғы тәуліктің өзінде 226 тұрғын қауіпті дерт жұқтырған. Соған қарамастан қауіпсіздікке әлі де көз жұма қарайтындар көп. Соңғы 4 ай ішінде 264 әкімшілік іс қозғалып, 36 миллион теңгеден астам айыппұл салынған. Облыстың бас санитар дәрігерінің айтуынша, жалпыға ортақ талапты елемеген шенеуніктерде жазадан сытылмауы тиіс. Кешегі коллективтік ауызашар инстаграм әлеуметтік желілерде шығып көрдім. Бүгінгі күні оны Ақтөбе қалалық акиматтың жанындағы мониторинг топқа хабарлама жіберілді. Хабарлама түскеннен кейін барлық ішінде қатысқан адамдардың және болған жердегі мейрамханаған әкімшілік шаралар қолданады. Өзбекстан тағы бір вакцинаға қол жеткізді. Ала тақиялы ағайындылар ресейлік Спутник V екпесінің алғашқы партиясын елге әкелді. Көршілер ресейлік препаратты сәуірдің соңына дейін алатындығын осы айда айтқан еді. Әзірге Өзбекстанның денсаулық сақтау министрлігі қанша доза вакцина жеткізілетіндігін жарияламады. Анығы екпенің жартысын Өзбекстанға келуді кәсіпкер Әлішер Усманов қаржыландырған. Айта кету керек, қазір көрші ел жаппай иммундау шарасында AstraZeneca және қытайлық әріптестерімен бірігіп әзірлеген вакцинаны пайдаланып жатыр. Үндістанда коронавирус науқастарын емдейтін ауруханадан өрт шығып, кемінде 13 адам қаза тапты. Қайғылы оқиға елдің батысындағы Болгар қаласында болған. Жергілікті билік өкілдері өрт ауа баптағыштан шыққан дейді. Екі күн бұрын ғана осы штаттағы басқа ауруханада бір мезетте 22 адам көз жұмған еді. Олардың өліміне оттегі қорының таусылуы себеп болған. Рейтрагенттігі таратқан мәліметке сенсек, бүгін Үндістанда COVID-19 індетін 332730 тұрғын жұқтырған. Бұл әлемде бір күнде тіркелген ең жоғары көрсеткіш. Бұл қасіретті оқиға. Бәріміз табанымыздан таусылып осында жүрміз. Бірінші кезекте жансақтау бөлімде жатқан науқастарды қауіпсіз жерге көшіруге көмектестік. Еуропалық комиссия алдағы 2 жылда коронавирусқа қарсы вакцинаның 2 миллиардтай дозасын сатып алуды жоспарлап отыр. Қазір Еуроодақтың 117 миллион тұрғынына вакцинаның бірінші дозасы салынған. Ал оның 30 миллионы екінші дозаны алып үлгірген. Енді маусымда оларға цифрлық жасыл куәлік берілмек. Сондай-ақ Еуропада екпе уақытылы жеткізілмей вакциналау науқаны баяулап жатыр. Осыған байланысты Ирландия AstraZeneca-ны сотқа берді. Британиялық шведтік компания Еуроодаққа 1-90-да жеткізуі тиіс болған 120 миллион дозаның 30 миллионын ғана тапсырған. 100 миллион дозаға қосымша тапсырыс беруге келсек, Еурокомиссия мен AstraZeneca арасындағы бұл келісім шарттың мерзімі өтіп кетті. Сондықтан вакциналар енді алынбайды. Келісілген екпелерді уақытылы жеткізе алмаған AstraZeneca-ға қарсы қандай шара қабылданса да, бұл шешімдер Еуроодақтың барлық елдерімен бірлесе отырып қабылданады. Дозаларды дер кезінде жеткізуді қамтамасыз ету үшін әзірге барлық нұсқаларды қарастырамыз. Цифрлық жасыл куәліктерді енгізу Еуроодақ аймағында емін-еркін жүріп тұруға қатысты ұсыныс. Кәрі құрлыққа үшінші елдерден келгендерге байланысты мәселе басқаша шешілуі тиіс. Біздің мақсатымыз адамдардың қауіпсіз әрі еркін қозғалысын қамтамасыз ету.
Коронавирустың үшінші толқыны ұшығып тұрған Францияда карантиндік шектеу шаралары жеңілдетілмек. Алайда науқастардың саны азаймаса, талап қайта өзгеру мүмкін дейді билік өкілдері. Бүгінде Францияда күніне 30 мыңнан астам науқас тіркелуде. Қазір жансақтау бөлімдерінде шамамен 7,5 мың адам ем қабылдап жатыр. Мамандар аймақтағы эпидахуал жақсарса, мамырдың үшінен бастап халықтың қозғалысына қойылған шектеу жұмсаруы тиіс екенін айтады. Әзірге тұрғындар өз үйлерінен алысқа шыға алмай отыр. Ал екпе-егу науқанының қарқынына байланысты мамырдың 15-нен бастап кафе, мейрамхана, спорт зал мен азық-түлік емес дүкендердің жұмысы біртіндеп жандана бастайды. Десе де, шекара әзірге ашылмайды. Ал коронавирустың жаңа штамдары ушығып тұрған Бразилия, Чили, Аргентина, Оңтүстік Африка Республикасы мен Үндістаннан келгендер үшін 10 күндік карантиннің сақталуы полицияның қатаң бақылауында болады. Ережеге бағынбағандарға 1,5 евро айыппұл салынбақ. Республика президенті 31 наурыз күні өз үндеуінде айтқандай карантиннің жеңілдеуі мамырдың ортасынан басталады. Алайда эпидахуал әлі де көңіл көншітпей тұрғандықтан санитарлық талаптар біртіндеп жеңілдетіледі. Барлық мекемелердің есігі бір уақыт ашылмайды. Биыл Ақмола облысында егіс алқабы 80 мың гектарға ұлғаяды. Аймақ диқандары 5 миллион гектарға жуық жерді игеріп, 4,5 миллионына дәнді дақылдар егуді жоспарлап отыр. Қазір өңірде көктемгі дала жұмыстарына дайындық қызды. Мамыр айында егін себу науқаны басталады. Қар еріп, жердің кепкенін күткен диқандар қазір егін салуға әзірленіп жатыр. Мәселен, Біржансал ауданының үлгі ауылындағы Нұргүл Қуатованың серіктестігі биыл 2 мың гектардан астам жерге бидай себет. Күн райы дәл қазіргідей қолайлы болып тұрса, науқанды жылдағыдан сәл ерте бастауға ниетті. Тек техника үшін берілетін субсидия кешікпесе болғаны. Какую-то часть оплата была. Субсидияның бір бөлігі түсті де, қалғандары әлі түсе қойған жоқ. Көрші жігіттер де солай дейді. Әйтпесе келісім шарт бәрі бар. Барлығымыз соған үміт артып отырмыз. Енді ақша кешікпей аударылады деп сенеміз. Жалпы Ақмола облысында егінмен айналысатын ірілі ұсақты 5 мыңнан астам шаруашылық бар. Оларға биыл үкіметтен 70 мың тонна арзандатылған дизель жанармайы бөлініпті. Оның алғашқы бөлігі диқандарға жеткізілді. Ал субсидияның қалғанын төлеу үшін бюджеттен қосымша қаржы сұратып жатырмыз дейді облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының өкілдері. Ал енді тағы үкімет тарапынан міне кен дала программасы бойынша, еңбек программасы бойынша көптеген қаржыландыру кредиттер беріліп жатыр. 18 миллиард кен дала бағдарламасы бойынша, 17 миллиард қадырғы еңбек бағдарламасы бойынша бүкіл осы егістік науқанына үкімет көмек көрсетіп жатыр. Ал егін себу науқанына 16 мыңнан аса техника атсалысады. Олардың 500-ден астамы жақындығына сатып алынған, өнімділігі жоғары су жаңа тұқым сепкіштер мен тракторлар дейді сала мамандары. Ауа райы қолайлы болса, 9 мамыр мерекесінен кейін диқандар жаппай дән сіңіруге кіріспек. Дамир Берегул, Анатолий Полянный, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан, хабар 24. Жарысамын деп жазатайым оқиғаға тап болған. Атырау облысы Жылыой ауданының аумағында жол көлігі оқиғасы орын алды. Құлсары мен теңіз кен орны аралығындағы таш жол бойымен желдей жүйткіген КамАЗ көлігі жұмысшылар автобусын басып озамын деп соқтығысқан. Салдарынан жұмысқа бара жатқан 8 адам зардап шекті. Автобус жүргізушісі аудандық ауруханада жатыр. Ақ халаттылардың айтуынша, қатты соққыдан жүргізушінің миы шайқалған. Зардап шеккен 8 адамның жетеуіне көмек көрсетіліп, кері қайтарылды. Бір көлік жүргізушісі ауруханаға жеткізілді. Бүгінгі күні осы жол көлік оқиғасына қатысты Қылмыстық кодекстің 345-ші бабы көлік құралдарын басқаратын адамдардың көлік құралдарын пайдалану қағидаларын бұзу бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру жүргізілуде. Биыл пара беру деректері көбейген. Жыл басынан бері сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттік 779 іс тіркеді. 770 лауазымды тұлға ұсталып, 65-і қамауға алынды, 15-і үйқамақта отыр. Бұл жөнінде құзырлы мекеменің аса маңызды істер жөніндегі тергеушісі Данияр Бегайдаров мәлімдеді. Оның айтуынша, осы жылы 260 тұлға сотталып, 72 адам бас бостандығынан айырылды. Жемқорлықты әсіресе жергілікті атқарушы орган өкілдері көп жасайтыны белгілі болды. Оның ішінде полиция мен квазимемлекеттік сектор қызметкерлері бар. Жемқорлыққа бейім ұйымдарға кедендік қызмет пен білім беру саласы да жатады. Елорда саябақтарында жергілікті ауа райына бірден бейімделе қоймайтын жаңа өсімдіктер мен талдар
жерсіндіру сынағынан өтіп жатыр. Алайда қысымен көктемі суық сарарқа климатына барлығы бірдей төзе бермейді. Құбылмалы температураға шыдас берген түрлері ғана іріктелет. Мәселен, былтыр күзде ботаникалық саябақ аумағына шетелден әкелінген қайын көшеттері отырғызылды. Алғашқы нәтижесі жаман емес. Жалпы көшеттің төзімділігін ұшынан байқауға болады. Егер де жұмсақ болса, бұл қыстан аман шықты дегенді білдіреді. Өткен жылдың тамыз айында егілген бұл далекарли қайыңы қазір бүршіктерде ісініп тұр, интродукциядан өтіп жатыр. Ботаникалық саябаққа барлығы 62 түп ағаш отырғызылды. Далекарли қайыңның скандинавиялық түрі. Мәселен, Швецияда түгел алқабы бар. Далекарли қайына келетін болсақ, бұл 1767 жылы Карл Линейдің баласымен ашылған. Алихан Бөкейханов атындағы орман шаруашылығы институтымен бірге жасалып жатқан ортақ проектіміз. Бұл кәдімгі орысша барбарис деп аталады, қазақша бөрі қарақат. Жалпы бұл тазаланбаған тұқым түрі. Тунберг бөрі қарақаты көбіне қиыр шығыста өседі. Қазіргі уақытта Еуропада және солтүстік Америкада жерсіндірілген. Жалпы бұл бөрі қарақат негізінен Астана қаласында және Нұрсұлтан қаласында өте жақсы қыстап шықты деп айтуға болады. Яғни бұл негізінен қазіргі таңда соның ішінде көгалдандыруда өте сәнді декоративный түрлердің біріне жатады. Ал Алтай ботаникалық бағынан әкелінген бұл қара орман жаңғақтарының отаны солтүстік Америка. Тұқымын келесі жылы Елордадағы ботаникалық саябақтың 4-ші ареалына отырғызу жоспарланған. Ботанический сад был создан в 2018 году по поручению Елбасы. Ботаникалық саябақ 2018 жылы Елбасы тапсырмасы бойынша ашылған болатын. Қазір мұнда ағашты боталы өсімдіктердің 136 түрі өседі. Оның 103-ші жапырақты болса, 33-ші қылқанды. Биыл мамыр айында жапырақ жайған интродуценттерге инвентаризация жүргізіледі. Суыққа төзімділігін анықтап, ай сайынғы фенологиясын зерттейміз. Дәндер көбіне көрші Ресейден және еліміздің шығысы мен оңтүстік шығысынан әкелінеді. Олардың қатарында гиннал үйеңкісі, қара үйеңкі, емен, бекалор емені, түктіше, дала шиесі, қатпарлы роза, мойыл және сарғалдақ бар. Елорда бақтарын көгалдандыруға ұлттық биотехнология орталығы да атсалысып жатыр. Передаем в город. Ботанический сад наш первого президента в жылыжайымыздағы екпе ағаштарды ботаникалық саябаққа береміз. Біз өсіретін өсімдіктердің көбі сиректігімен және эстетикалық әдемілігімен құнды. Мәселен, недзвецкий алма ағаштары сакура тәрізді гүлдейді. Гүлдерінің түсі алғызыл. Мамық шашпайтын терек түрлері бар. Бірақ біздің негізгі мақсат әлсіз өсімдік тұқымдарын көбейту және оларды суыққа төзімді ету. Ол үшін алдымен тұқымды вирус пен бактериялардан тазартып алу керек. Биотехнологиялық тәсілмен өскен түптер тәлімбақтағы стандартты көшеттерден әлдеқайда сапалы болады. Орталық мамандарының айтуынша, білім және ғылым министрлігінің ғылым комитеті биобанк құру бойынша арнайы бағдарлама әзірлеген. Оның аясында орталық қызметкерлері әртүрлі қорықтарға барып, табиғатта сирек кездесетін биомасса мен гермоплазмаларды жинайды. Мынандай жасанды инвитро жағдайда пайда болған өсімдіктерді арғарай біз саламыз жерге. Жерге салғанда, ол ең бірінші жерге салғанда, ең қиын мына жерде процесс жерге салғанда, көп өсімдік мына жерде өліп қалады. Сол үшін оның жақсы өсуіне, әр өзінің түрі өсімдіктің түріне, әр түріне өзінің технологиясын жасадық. Оны жасадық та, сол енді мұнда біздің мақсатымыз болды, мынаған салған өсімдік 85% өссін деп. Сондай нәтижеге қазір жетіп отырмыз. Жалпы табиғи стратификация үшін дәндер көктемде емес, көбіне күзде, яғни алғаш жауған қар астына егіледі және интродукцияның сәтті өткені тек 5 жылдан кейін өсімдік тұқым немесе жеміс берген кезде белгілі болады. Мейірлан Алтынбек, Айдос Қыздарбек, Диас Қовланбаев, Ақылбек Есімсейітов, Бақберген Панат, Хабар 24, Елорда. Ақтаулық кардиохирург дәрігерлер 72 жастағы науқастың қан тамырына имплант орнатты. Осылайша өлке тарихында алғаш рет айырықша операция сәтті аяқталды. Медицина тілімен айтсақ, мұндай тәсіл кеуде және құрсақ ортасының аневризмаларын және эндоваскулярлық емдеу деп аталады. Яғни тарылған тамырға стенд-графт протезін орнату арқылы қан қысымы қалпына келтіріледі.
Операция 1,5 сағатқа созылды. Күрделі операцияны ақхалаттылар Семейден арнайы шақыртылған әртестермен бірлесе жасады. Науқастың қазіргі жағдайы бір қалыпты. Жуық арада үйіне шығарылады. Уникальность операции в том, что денеге болмашы тілік жасау арқылы жасалатын бұл операцияны айрықша деп атауға негіз бар. Яғни науқастың бүлінген қан тамырына протез қойылады. Бұдан соң қан қысымы төмендеп, тез арада сауығып тұрады. Қолданылған жоғары технологиялар ағзаға алмағайып қан кетуін болдырмайды. Қазақ тіліндегі туындыларды прайм-тайм уақытта көрсету керек. Сондай-ақ, әлеуметтік маңызы бар фильмдерге басымдық беру қажет. Отандық кинематограф, кинематографиядағы осы және өзгеде өткір мәселелер Мирас Республикалық қоғамдық кеңесінің отырысында талқыланды. Жиынға қатысушылар кинематография туралы заңның кемшін тұстары әлі де көп екенін айтады. Әсіресе фильмдердің көркемдік сапасы, шетелдік және отандық туындыларға деген сұраныс арасындағы алшақтық, қазақ тіліне дубляждалған фильмдердің аздығы, аударманың сапасына қатысты сыни пікірлер көп. Мәдениет және спорт министрі алдағы уақытта бұл ұсыныстар ескеріледі деп сендірді. Жалпы үкіметтің заң жобалау кестесіне байланысты мәжіліске де кіреді, жалпы үкіметке де кіреді. Сондықтан бұл заң жобалау жоспары бойынша осы уақытқа тұр. Егер жалпы мына мирас кеңесінің ұсынысы болса, онда біз әрине қарастыруға және осы өздеріңіздің ұсыныстарыңызға орай осы жұмысты жалғастыруға дайынбыз. Осы кеңестің мақсаттарының бірі осы сайлау алды бағдарламасында қарастырылған тармақтарды іске асыруын қадағалау. Дәл қазіргі уақытта парламенттің заңнамалық кестесіне сәйкес кинематография заңына өзгеріс енгізу жылдың соңында желтоқсан айында тұр. Бірақ біздің сайлау алды бағдарламамызға сәйкес және жол картамызға сәйкес ол заң биыл қабылдануы керек. Жұмыс тобы шеңберінде мүмкін өзіңіздің ұсынысыңызбен депутаттарының екінші сессиясына бері мүмкін қыркүйек не қазан айларына ауыстыру сұрағын көтеруіңізді сұраймыз. Абай өлеңдері Шығыс Қазақстан мен Еуропада қатар жырланды. Өскеменде Абай әлемі атты халықаралық студенттер фестивалі өтті. Карантиндік талаптарға орай шараның басым бөлігі онлайн режимде ұйымдастырылды. Жергілікті жастармен қатар ұлы ойшылдың өлеңдері мен қара сөздерін Польша, Венгрия университетінің студенттері қатар оқыды. Ақын шығармаларын ұлықтаған бұндай басқосуды өткізуге Сәрсен Аманжолов атындағы Шығыс Қазақстан университетінің Абай орталығы мұрындық болған. Дәл осындай орталық Польшаның Свечи қаласында да жұмыс істеп тұр. Ол жерде Абай Құнанбаевтың ескерткіші де бар. Бұл екі ел арасындағы рухани мәдени достастықтың жемісі дейді кездесуге келгендер. Абай тек қазақ поэзиясының дара тұлғасы емес. Мен өзімде ақын шығармаларымен жақын таныспын. Польшада Абайға арналған ескерткіш қойылып орталық ашылғанына ерекше қуандым. Сондықтан Еуропа елдерінде ұлы ғұламаның есімі одан әрі таныла түседі деп сенемін. Қазақстандық студенттер өзара академиялық ұтқырлық бағдарламасы бойынша алмасып отырмыз. Және де осы Польшаның Пшасинш қаласындағы Абай орталығында поляк студенттері Абай атамыздың қара сөздерін, өлеңдерін жатқа оқып отыр. Бүгінгі кездесудің негізгі мақсаты осы рухани байланысты күшейту. АҚШ-тың солтүстік Каролина штатында екі күннен бері наразылық шаралары басылмай отыр. Осы аймақтағы Элизабет қаласында 21 сәуірде полиция Эндрю Браун есімді афроамерикалықты дәл үйінің жанында атып өлтірген болатын. Сол күннен бастап жергілікті тұрғындар шеруге шықты. Олар өздерімен балаларының өмірі үшін қорқатынын айтып, айыптыны жазалауды талап етуде. Ал штат билігі тергеу жүргізіліп жатқанын алға тартады. Бірақ полиция құрбан болған 40 жастағы азаматтың қолында қару болды ма, оған үйін тінту туралы ордер не үшін табысталуы керек болған деген қарапайым сұрақтарға әлі күнге дейін дұрыстап жауап бермеген. Оның үстіне тәртіп сақшыларының бәрінде бейне камера болған, оның да жазбасы жарияланбай отыр. Оқ атқан полиция қазір әкімшілік демалысқа жіберіліпті. Іргедегі көршімді атып өлтірді. Оңы қашып кеткен балам бөлмеме жүгіріп келді. Оның қауіпсіздігін қалай қамтамасыз ете аламын? Бізге қызмет етіп, бізді қорғауы тиіс адамдардың өзі өмірімізді жалмап жатыр емес пе? Мехиконың 7 миллионға жуық тұрғыны сусыз отыр. Өйткені
Сұйық қоймалардағы тіршілік нәрі орташа деңгейден 22%-ке азайып қалған. Жергілікті тұрғындар шақардағы су құбырларының тозығы жеткенін айтады. Бұған қоса, аймақтағы қуаңшылықта жағдайды одан бетер ушықтырып тұр. Зерттеушілердің мәліметі бойынша, жаһандық жылынудың салдарынан 2050 жылы Мехикодағы су 17%-ке дейін қысқаруы мүмкін. Осыған орай мамандар биліктің құбырларды жөндемейінше не болмаса қаланы сумен жабдықтайтын жаңа қайнар көзі табылмайынша жағдай оңалмайды деп дабыл қағып отыр. Желтоқсан айынан бері сусыз отырмыз. Қазір оны сатып алып жүрміз. Құбыр арқылы тек 100 литр су ғана келеді. Бірақ бізде бір ғана жанұя тұрмайды. Ондаған отбасына бұл мөлшердің жеткіліксіз екені айтпаса да түсінікті. Индонезияда жоғалған сүңгуір қайықтағы оттегі ертең күндізгі сағат 3-тің кезінде таусылуы мүмкін. Сондықтан теңізшілердің өміріне үлкен қауіп төніп тұр. Бұл туралы құтқару тобының өкілдері мәлімдеді. Естеріңізге сала кетейік, аталған сүңгуір қайықпен байланыс 21 сәуірде әскери жаттығулар кезінде үзілген болатын. Суасты көлігінде 53 экипаж мүшесі бар. Құтқару тобы оттегі таусылғанша теңізшілерді табуымыз керек деп барын салуда. Индонезия қорғаныс министрлігі іздеу құтқару ісіне 20 әскери кеме, 2 сүңгуір қайық және бірнеше тікұшақпен ұшақ тартылғанын айтады. Жоғалған сүңгуір 44 жыл бұрын Германияда жасалған екен. Құтқарушылар барлық экипаж мүшесін аман-есен табады деп үміттенемін. Себебі олардың арасында осы жерде туған, осы өңірді жақсы білетін екі адам бар. Әзірге айтарымыз осы, алдағы шығарылымдарда қайта жүздескенше.